Хабар агенттігінің 23 жылдығына орай мини-футболдан баспасөз қызметкелер арасында жарыс өтуде. Биылғы бәсеке халық жазушысы Шерхан Мұртазаны еске алуға арналды. 4 топқа бөлінген 16 команда арасында үздік кім? Астана аренадағы жұлдыздан тілшіміз Әсел Тұмашқызы ақпарат ұсынады. Әріптесім Әсел Тұмашқызы тікелей эфирде. Әсел, сөз кезегі өзіңізде. Я Жанара, бізге қосылған көрерменге тағы да қайырлы күн деймін. Біз қазір тұрған Астана Арена стадионда ойынның қызған шағы. Қазір міне алаңның сол қанатында Тараж және Цай командалар өзара мықтыны анықтап жатыр. Қазір есеп бойынша есеп 2-1 және Тараз командасы қонақтар алда келеді. Әзірге бұнда жеңімпаз анықталған жоқ, өткені екінші тайм әлде жалғасуда. Ал алаңның оң қанатында Хабар телеарнасының Хабар командасы мен және Талдықорғанның Тұран командасы өзара мықтыны анықтап жатыр. Енді қазір 4-0 есебімен Талдықорған командасы Хабар командасын ойсырата жеңуде. Енді әрине біз Хабар арнасының командасына жанкүйерміз, дегенмен де өкінішке орай біздің әріптестеріміз жеңіліс табуда. Енді айта кету керек, бүгінгі ойынға жанкүйер ретінде келгендердің қарасы қалың. Әрине стадионда күн стадион іші салқын, соған қарамастан ойынның соңына дейін таң атқалы келген жанкүйерлер осында командаларға барынша қолдау көрсетіп жатыр. Соның ішінде міне кішкене ғана жанкүйерлер де бар екен, таныс болайық. Есімің кім болады, балақай? Хабалға. Атың кім? Атың Абай. Қай командаға жанкер боласың? Хабар чемпион. Я енді бала тілі бал әрине. Бірақ енді өкінішке орай қазір міне екінші таймның аяқталуына да санаулы минуттар қалды. Өкінішке орай Хабар командасы енді қарсыластарынан жеңіліс табуда. Енді уақыт әзірге бар, сондықтан әріптестерімізге сәттілік тілейміз. Жанар, менің әзірге айтарым осы, бірнеше минуттардан кейін осы бүгінгі турнирдің жеңімпаздарын да білетін боламыз. Міне жаңа айта кеткенде үшінші орынға Тара және Цаи командасы болса, ақтық сында Хабар және Талдықорғанның Тұран командасы өзара мықтыны анықтауда. Жанар, сұрағыңыз болса, мен дайынмын. Баланың бүйрегі кімге бұрғанын білген секілдіміз. Жарысқа қатысушылар пікірі жалпы қандай? Алған әсерлермен әсер бөлісті ме? Жанар, біз енді осы таң атқалы осы стадионда жүрміз. Жанкүйерлермен де осы алыс жақын өңірлерден келген команда ойыншылармен де тілдесіп үлгердік. Енді жаңа айтып өткенде бұл турнир осымен 4-ші рет жалауын көтерді. Сондықтан бұл тек қана ойыншылар арасындағы ғана мықтыны анықтау немесе салауатты өмір салтын насихаттау ғана емес, осы журналистер арасында, бақ өкілдері арасында бір-бірімен араласып достық қарым қатынасты нығайту ретінде бұл таптырмас турнир деп айтуға негіз бар деп ойлаймын. Және осында отырған барша жанкүйерлер мен бүгінгі турнир қатысушылары менімен келіседі деген пікірдемін. Жанар, Әсел, ақпаратымызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Әсел Тұмашқызы болатын.